Ақтөбе облысында кәсіпкер өз қаржысына ауылға көгілдір отын кіргізіп берді. Хромтау ауданында қарасты Ақтасты елді мекенінің тұрғындары осылайша көптен күткен қуанышқа кенелді. Шағын ауылдағы ағайынның алғысына бөленген жеке кәсіпкер мал шаруашылығымен айналысады. Ақтастыға көшіп келгелі осы елдің жағдайын түзетуді қолға алған. Бұл жолы 4 шақырымдағы орталық желіден газ тартып берді. Көгілдір отынды үйлерге дейін кіргізіп беруге де өз қаражатын жұмсады. Ауылда бұрын мектепте, балабақшада болмаған. Тұрғындар енді әкімдік бұл мәселенің де шешілуіне қол ұшын созады деп сеніп отыр. Олар бәрінен бұрын қыруар қаржыға тонналап көмір сатып алып, от жағудың бейнетінен құтылғандарына разы. Ешкім көмір алған жоқ, газ қосамыз деп. Ағашты алған жоқ, газды қосамыз, қуанып жатыр бәрі. Бәрі рахмет айтып жатыр.